Жаңа оқу жылы қарсаңында кітап оқушылардың барлығына бірдей берілмеген. Жекеменшік білім мекемелерінде оқитын балалардың ата-анасы осыған наразы. Оқулықтың бағасы қымбат, бір балаға қажетті кітаптың құны 20 мың теңгеден асады дейді олар. Ата-аналар оқулықты неге сатып алу керек? Мәселені тілшіміз анықтап көрді. Аида Төлегенова үш баланың анасы. Жылда жаңа оқу жылы қарсаңында кітап дүкендерін аралап табаннан таусылатынын айтады. Себебі жекеменшік мектепте оқитын балаларына кітап жетіспейді. Былтыр біз бірінші класқа алған кезде 12-15 мыңға дейін кетті. Биыл енді екі кітап берді. Қалғанын біз өзіміз сатып алу керекпіз. Сатып алған ол былтырғыдан уже екі есе болайын деп тұр бағасы. Бізге де как үкіметтің мектебі құсап кітап бөлгенін сұраймыз. Бұл мектептегі оқушылардың ешқайсысы оқулықтың толық жиынтығын алмайды, ал мектеп басшылығының барлығын толық кітаппен қамтуға мүмкіндігі жоқ. Себебі білім ордасы жекеменшік, алайда мемлекеттен тапсырыс алады. Соның есебінен балалар мұнда тегін оқиды. Бірақ мектеп басшылығы қашықтықтан оқыту кезінде оқушыларды оқулық және компьютермен қамтамасыз ете алмайды. Мемлекеттік мектептерде қазір АСП төленеді, мұқтаж адамдарға компьютер беріліп жатыр, кітап беріліп жатыр. Жекеменшік мектептерге ол қарылыстырма. Қазіргі таңда жекеменшік мектептер өте көбеюде. Жекеменшік мектеп болсын, үкіметтің мектебі болсын, бәр бала кітаппен қамтылу керек. Мектеп басшылығы мемлекеттен бөлінетін қаржы коммуналдық қызметтер мен мұғалімдердің жалақысын төлеуге кететінін айтады. Сондықтан мектеп әкімшілігінің құрылтай есебінен көп кітап сатып алуға мүмкіндігі жоқ. Ал мұнша оқулықты сатып алғысы келмеген ата-аналар мектептен балаларының құжатын кері қайтарып алуда. Бірақ жақын маңдағы мемлекеттік мектептерде орын жоқ. В законе об образовании четко сказано, что білім туралы заңда мемлекет мектептердің түр-түсіне қарамастан олардың барлығын оқу құралдарымен және әдістемелік кешендермен қамтамасыз етуге міндетті деп көрсетілген. Яғни бұл мемлекеттің міндеті. Өкініштісі сол, бүгінде жекеменшік мектептер оқулықты өздері сатып алуға мәжбүр ата-аналардың есебінен. Бүгінгі таңда көптеген балалар мектептердегі орынның жетіспеушілігінен мемлекет есебінен жекеменшік мектептерде білім алып жатыр. Действительно, частные школы. Шынында да жекеменшік мектептер оқу және оқу әдістемелік құралдармен қамтамасыз етілмеген. Үкімет басшылары мен министрлер қатысқан көптеген жиындарда осы мәселені көтереміз. Бізде жекеменшік мектептер көп емес, бірақ неге осы мәселені түбегейлі шешуге болмайды? Ата-аналар балаларымыздың құқығы тапталып жатыр дейді. Бүгінгі күні елімізде 182 жекеменшік мектеп бар. Олардың көпшілігі Алматы қаласында орналасқан. Жандыш Жұмабек, Катерина Папкова, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, Шымкенттен.